Сәлем достар, сіздермен бірге Айгерім. Менің каналыма қош келдіңіздер. Бүгін осындай алма бәліші, яғни шарлотта пирогын дайындайтын боламыз. Өте дәмді, ерекше болып шығады. Ең алдымен менің каналыма тіркелмеген болсаңыздар, тіркеліп, подписацияны басып, лайк, комментарий қалдыруды ұмытпаңыздар. Бүгін осында желімде қалған, шеттер осындай ұрылған алмалардан пирог істейтін боламыз. Сіздер үшін осы видеоны түсіріп жатырмын. Менің каналымнан осы видеоны соңына шейін қарасаңыздар болады. Кеттік. Ең алдымен керекті заттар 5 жұмыртқа, ұн, қант, сұйық май. Сұйық майдың орнына жаңағыдай майды қоссаңыздар болады. Кәдімгі сливочный майды. Алманы бірінші осылай бөліп аласыздар, төртке жұқалап, шіріген жерлері болса осылай алып тастайсыздар. Мен осы шіріген алмалар желінбей тұрған болатын, балалар да ешкім желінбей, содан тастағанша обал болады ғой деп осындай бүгін пирог істеп жатырмын. Алмадан балаларыма осындай пирог істеп берейін деп дайындап жатырмын. Барлық жерін тазалап, жұқалап турап алдым. Бір алмамды жұқалап бетіне әрлеп сәндегенге керек деп алып қойдым. Ал қалған осындай ғып жұқалап, төртбұрыштап турап тастадым. Қазір тестама қосамын деп. Жақсылап барлығын турап алдым. Қараңыздар, осылай дайын ғып барлығына бетіне қоям деп тұрадым алманы. 5 жұмыртқамды осылай шағып бір ыдысқа барлығын салып алдым. Негізі бұны мен бір жылдан бері осы пирогты дайындап жүрмін. Өте дәмді, жаңада желінбей қалған, немесе көп алмалар тұрып қалады ғой. Содан дайындап жүрсеңіздер болады. Ешқандай ысырап та болмайды, дәмі де ерекше. Қантымыз бен жұмыртқамызды қосып, осылай аппақ көпіргенше араластыратын боламыз осы миксермен жақсылап тұрып. Миксерлеріңіз жоқ болса, венчикпен араластырсаңыздар да болады. Жақсылап аппақ көбік болғанша араластырамыз. Осылай араластырып, менің каналымда әр түрлі өздеріңізге керекті лайфхактар мен осындай қолжетімді рецепттер табаласыздар негізі. Содан соң барып, сұйық майымызды қосып, тағы да араластырамыз. Сұйық майының орнына сливочный май, жаңағыдай майларды қоссаңыздар болады, ерітіп. Мен үйдегі бар майымды қолданып осындай пирог істейін дедім. Енді осы ұнымызға разрыхителімізді қосамыз. Бір шай қасық немесе бір жарым шай қасық қостым мен. Осы түбінде қалыпты разрыхителім, соң барлығын қосып жібердім де жақсылап араластырып, ұнды жартылай қоса отырып, жай-жайдан араластырасыздар. Сол кезде керемет болып көтерілетін болады. Барлығын салып аламыз. Осы миксермен араластыратын боламыз. Сұйық массаға келу керек. Жақсылап араластырып алып, қараңыздар. Өте дәмді шығады негізі менің отбасыма, балаларыма қатты ұнайды осы пирог, алма пирогы. Алманың дәмі, иісі керемет болып шығып тұрады осы пирог піскен кезде. Міндетті түрде жасап көрсеңіздер болады. Өте дәмді, бір жасағаннан керемет сәтті болып шығатын пирог қой негізі. Көбінесе осы балаларыма 5-ші айына немесе таңғы асқа осын тезақ дайындап жіберем. Оны оп оңай. Алманы қоссаңыздар да, қоспасаңыздар да болады, бірақ мен қосып жібердім, жай тұрып қалмасын деп. Жақсылап осы тестамен бірге араластырасыз, қараңыздар. Барлық жеріне араласу керек. Және осындай тапамызды алып, мен пергамент қағазы болмағандықта осы фольганы қойдым. Сіздер пергамент қағазын қойсаңыздар болады. Барлығына осылай құйып аламыз. Сосын жақсылап шет-шетіне тигізіп жаятын боламыз осы үлкен қасықпен. Тестасы дәл осы менің тестам секілді видеодағыдай қою болу керек, көріңіздер ғой. Оның көп те, аз да қосу жөмеңіздер. Мен толық осы рецепттердің барлығын видеоның астына описанияға жазып кететін болам. Сол жақтан қарасаңыздар болады. Ал қалған алманы осылай бетіне сәндеп қойып шықтым. Сіздер немесе осылай бетіне бұлай тестаға тығып қойсаңыздар да болады. Әр қалай сәндей берсеңіздер болады. Негізі мен осылай қойып шықтым қиғашынан. Өте әдемі, ерекше көрінеді негізі.
менің осы пирогымды құрбыларымда жақсы көреді негізі. Үйге шайға келген кезде тез ақ дайындап жіберем. Бір-екі алма болса болды, соның өзі жетіп жатыр. Қантты өз қалауларыңызбен қоссаңыздар болады. Біреулер қатты тәттін жақсы көреді, біреулер онша қатты жақсы көрмейді, тәтті болған. Сондықтан мен орташа көлемде ғана қостым. Грамын барлығын мен описанияға жазып кеттім. Сондықтан сол жақтан көріп, дәл менің рецептімен жасап көріңіздер. Қараңыздар, өте әдемі, ерекше болып көрініп тұр. Енді 180 градуста осы пирогымызды пісіріп аламыз. Қараңыздар, дайын болды пирогымыз. Шет-шетін осы кішкене суған соң барып алсаңыздар болады. Пышақпен бірінші осылай алып алдым. Жабысып қалмас үшін. Негізі жабыспаған, сонда да қазір бір шеті алынып кетпесін деп, пышақпен тағы бір осылай жүргізіп өттім. Шет-шет жақтарын. Бетіне өздеріңіз қалауларыңыз бойынша осында сахарна пудра болсын, немесе шоколад, немесе тағы да түрлі осында сәндейтін тастар мен қойсаңыздар болады. Енді өз қалауларыңыз, қараңыздар. Өте дәмді, ерекше болып, керемет болып көтеріліп шықты. Мен осы сахарный пудраны сеуіп шықтым. Әдем болып көрім шығады. Қараңыздар, қонақтарыңызға да ұялмай ұсына беруге болады. Балаларыңыз да өте сүйсініп жеп алатын болады. Қазір кесіп, сіздерге ортасын көрсететін боламын. Міндетті түрде менің каналыма тіркелмеген болсаңыздар, тіркеліп, подписацияны басып, жанында қоңыраушаны басып қойыңыздар. Алдағы уақытта мен салған видеоны сіз бірінші болып көретін боласыздар. Менің каналымнан түрлі үйге қажетті, ас үйге қажетті лайфхактармен, осындай оп-оңай, қолжетімді заттардан жасалатын рецептермен тағамдардың түрлерін табаласыздар. Сондықтан мен каналымды жоғалтып алмау үшін міндетті түрде маған тіркеліп, өздеріңіздің пікірлеріңізді лайк, комментарий қалдыруды ұмытпаңыздар. Сіздер осы алмадан тортты қалай жасайсыздар, комментарияға астына жаза кетіңіздер. Сіздердің де рецептеріңізді біліп, жасап көрейік. Ал мен дәл осы рецепт бойынша жасап көрсеңіздер, сіздердің алма пирогтарыңыз, яғни алма бәліштеріңіз бір жасағана сәтті шығатын болады. Сондықтан жасап көруге сіздерге кеңес беремін. Өте дәмді шықты, бесінші айына дайын болды пирогым. Қою қара шайымызбен ішіп алдық, бала шағаммен улап-шулап, дәмі енді ерекше болып шыққан ғой. Үнемі осы пирогымды негізі жасап тұрам, балалардың заказы, мама алмат пирог дайындап жіберіңізші дейді, тез ақ бір-екі алмамды аламында дайындап жасап тұрсайын. Барлықтарыңызға рахмет.